Елбасы мемлекет тізгінін алмағайып, аумалы төкпелі кезеңде қолын алып тарихтында, тағдырдында сыннан абыроймен өтіп келеді. Ширек ғасырдан астам уақытта Қазақстан әлем санасатын айбынды мемлекетке айналды. Ал Алаштың анасатанған Сыр еліндегі оң серпілістің бастауында әрине мемлекет басшысы тұр. Тұңғыш президент күніне орай сыр бойлықтар елін сүйген елбасы атты мерекелік шарада бас қосты. Онда мемлекет басшысы туралы фильм көрсетіліп, мазмұнды концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Тәуелсіз елдің даму тарихы оның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың есімімен тікелей байланысты. Мықты стратег, кемеңгер көшбасшы, егемен елдің мүддесі жолында аянбай еңбек етіп жүрген ұлы тұлға. Президенттің өзі атап өткендей, Сыр Алаштың анасы атанған киелі мекендегі серпінді тірліктерде, айшықты істерде елбасымыздың қолтаңбасының бары айқын. Тұңғыш президент күні елімізде аталып өтілетін мерейлі мерекелер қатарына 2012 жылдан бастап енді. Міне сол уақыттан бері қазақстандықтар үшін бұл айтулы дата. Бұл егемен ел тарихында жалпы халықтық сайлау өтіп, қазақтың текті де тарлан ұлының алаш маңдайына біткен дара көшбасшының Қазақстан тізгінін ұстаған қасиетті күн. Мемлекет басшысы 26 жыл ішінде елімізде әлеуметтік, экономикалық, рухани, мәдени әлеуетінің артуы табысты қызмет етіп келеді. Ел алдындағы ендігі міндет рухани жаңғырудан өтіп, мәңгілік ел атану. Саралап көрсек, мәңгілік елге бастар жолдың тағаны қаланып, межесі айқындалып келеді. Бұл бағытта қойнау құтқа толы, киелі Сыр өңірінде де президенттің парасатты пайымының, сарабдал саясатының арқасында іске асып жатқан айтулы істер орасан. Біздің жаңаша тарихымызда, жеткен жетістіктерімізді елбасы айтуынша, тек қана Қызылорда облысының дамуынан ғана көруге болады. Осылайша, елбасы Алаштың анасына балаған Сыр өңірінің болашағын айқындап берді. Бүгінгі күн Сыр өңірі, арал маңы бұл қазақ мәдениеті мен салт дәстүрінің өзіндік тірек-тіректесі, сарқылмас күш-қуаттың бастауы, достық пен сенімнің қалыптастығының аясы. Арал мәселесінде елбасы әрдайым назарында ұстап, айдынды өлкенің тыныс-тіршілігіне алаңдап келеді. Ал бүгінде дамудың даңғыл жолындағы Қызылордадағы қарқынды тірліктер, сол жағалау құрылысының бастау алып, зәулім үйлердің бой түзеуі, президент бастамасымен қолға алынған пәрменді істер. Әлеуметтік саладағы тегеурінді тірліктер де жылдан жылға нығая түсуде. Мемлекет басшысы қойған басымдықтардың бірі халықтың әл-ауқатын жақсартуға бағытталған дейді сала ардагері. Елбасының сындарлы саясатының арқасында көптеген, өзім әлеуметтік салада істегендіктен көптеген жақсы өзгерістер жыл сайын болуда. Айтайық, жыл сайын мемлекеттік жәрдемақылар, зейнетақылар өсуде. Сондықтан бұның бәрі елбасының сындарлы саясатының арқасында болып атқан жағдай. Сондықтан жылдан жылға халықтың тұрмыс жағдайы жақсара берсін деген тілек айтқым келеді. Қоғам қайраткері Ержан Уәйс 1991 жылы елбасымыздан алғашқылардың бірі болып сұхбат алған жан. Президенттің әрбір жасампаз тірлігінен, салиқалы оймен, келешекке деген сенімнің шырағын көремін дейді ол. Мен ол кісіде жеке тілші есебінде, яғни 1991 жылы, бірінші желтоқсанда мен тұңғыш рет сұхбат алдым. Мына сурет сол сұхбаттағы суреттің бірі міне. Бұнда бүкіл халықтық сайлаумен Нұрсұлтан әбіші Назарбаев Қазақстанның тұңғыш президенті болып сайланды. Ол кісінің бір ұлағаты сөзі бар. Біздің түбіміз түрік, дініміз ислам, Құран кәрімді әсте сақтайық дейді. Мен қай жерде болсын, кездесуде болсын, осы үш тақырыпта мен бүкіл елдің жаңалығын, халықтың арасындағы насихат жұмыстарын осы әңгімелерден бастаймын. Ғанидай жастар көшбасшысы шыққан қасиетті өлкенің жастары да күш қуатына, біліміне, ынта жігеріне сеніп, болашақтың кілтін ұстауға дайын. Олар елін сүйген елбасы барда Қазақстанның дамуында ешқандай шектеу болмайтынын тілге тиек етті. Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан әбішұлы Назарбаевтың жалпы жастарға бағыт-бағдары, жастарды қолдайтындығы бізді қуантады. Жалпы Сыр жұртының, Сыр жастарының атынан біз елбасының саясатын қолдаймыз деп айтқым келеді. Елбасын ұлықтаған мерейлі шара концерттік бағдарламамен әрленді. Мазмұнға толы әнмен, әсемдігімен бойы сергіткен саз, әдемі билер айтулы күннің ажарына шықтай түсті. Шұлпан Сабекова, Ахан Алиев, Тұрехан Кожахметов, Қызылорда телеарнасы.